қазақ тілді, қазақ халқы ол тіл үйренуге өте шебер ғой, тез үйренеміз. Әр тілдің жаңағы акцентін әдемі аламыз. Сондықтан бізге тіл үйрену өте жеңіл. Негізі. Негізі. Просто ағылшын тілін қиын деп алып алады да адамдар. Себебі кезінде мектепте оқыдық, универде оқыдық, жаңағындай жаттанды, грамматикалық ережелерді жаттап, бізге қиын болып қалды. Көп болады ғой, себебі жаттау керек болғандықтан. Жаттау керек. Қиындатып жіберді. Бірақ енді оның жолдары бар. Қазір ол кезде бізде, мысалы, мектептің өзінде аудио тыңдамаймыз, подкаст тыңдамаймыз, ағылшындықтарды қарамаймыз. Кейін информационный заман, онлайн болды, YouTube-та бәрі тұр. Қазір, мысалы, ағылшын тілін оңай үйрену жолдарын жаңағы Америкадан, Европадан келіп, түрлі методикасы келіп жатыр. Соның бірі мен сіздерге бүгін мини-стори методикасымен таныстырғым келіп отыр. Сізге тақта керек болады, иә? Тақта керек болады, сосын экранға жаңағыдай мен қысқа мен бірінші түсіндіріп өтейін. Бастайық, иә? Ал? Негізі түсіндіріп өтейін, неге бұл мини-стори? Жалпы бізде сөйлеуге қиналамыз, иә? Сөйлеуге. Грамматиканы жаттаймыз, жаттаймыз, бірақ сөйлей алмаймыз. Көп адамдардың сөз біледі, бірақ сөйлем құрастыра алмайды. Бұл американдық подходпен жүйеленген методика, мини-стори. Қысқа ғана хикаяларды біз айту арқылы сөйлейміз. Бірақ ерекшелігі бірден айтып бере салмаймын. Оны алғашқы үш сөйлемін айтам, сол сөйлемнің ішіндегі жаңа фразаға, жаңа грамматикалық конструкцияға тоқталам, разбор жасаймыз, сосын барып сол үш сөйлемге сұрақ қоям. Сосын әңгіме солай үш сөйлемді айтып, ол үш сөйлемге сұрақ қою арқылы аяғында аяқталады. Студенттер оны сұраққа жауап беру арқылы қалай сөйлеп қойғанын байқамай қалады. Сондықтан қазір сіздермен бірге практика жасап көрейік. Иә, мен жұлдыздың былай қасына тұрайын да, сурет берсек. Бұл жалпы мини-сторидің алғашқы үш сөйлемі ғана. Үш сөйлем? Үш сөйлемде біз қазір бір жаңа грамматикалық конструкция үйренеміз. Енді бұл simpleton деген жігіт туралы. A simpleton. Simpleton деген қатты білімді емес, қарапайым жігіт деген мағынаны білдіреді. Енді Jack was a simpleton. He lived with his mother. One day his mother told him to go out and earn money because they were very poor. Осы жерде біз біліп тұрмыз, Jack was a simpleton. Jack қандай болған? Қарапайым. Қарапайым жігіт болған. He lived with his mother. Ол өзінің анасымен бірге тұрған. One day his mother told him to go out and earn money. Бір күні оның мамасы, анасы, сен бөлек тұр және ақша тап деді ма? Өте жақсы, сыртқа шығып ақша тап. Because they were very poor. Өйткені ол өте еріншек. Кедей болды. Poor. Кедей. Сіздер бүгін poor сөзін үйренесіздер. Енді бұл жерде мен қазір сіздерге бірінші конструкцияны түсіндіріп алайын. Мына жерде his mother told him to go out деп тұр, иә? Мына жерінде. Бұл негізі комплекс объект конструкциясы, бұны 5 жылда универде оқыса да көп студенттер, тіпті мұғалімдердің өздеріне оны түсіну қиын болады. Сондықтан жай ғана әңгімен айту арқылы үйренген дұрыс. Бұл мысалы біреудің басқа адамның әрекеттесуін қалаған кезде сұрағанда. Мысалы оның анасы барып ақша табуын сұрады. Немесе қалады. Немесе барып ақша табуын айтты. Сондай кезде біз бірінші мынандай формулаға қарағанымыз дұрыс болады. Мысалы his mother ол subject, яғни субъект, әрекетті жасайтын адам. His mother ол субъект, subject. Айтты, tell өткен шақта told, verb. His mother told, енді object ол объект, кімге айтты? Оған айтты, him. Оған айтты. Енді to infinitive деген ол не істе деп айтты деген сөз. Infinitive ол етістік жалпы. To go. Барып, ақша тап деп айтты. Мұны his mother told him to go out. Бір мысал жасап көрек. Қараңыз, мен сіздердің ағылшын үйренгендеріңізді сұраймын. Немесе ағылшын үйренулеріңізді сұраймын. Енді бұл жерде бірінші субъект. Мен сұраймын. Қалай болады ағылшынша? Мен сұраймын. I ask. Енді объект сіздерден сұраймын. I ask you. You. I ask you. Енді ағылшын үйрену дегенді? Learn. To learn. To learn. Все, мұны. I ask you to learn English. Сондай конструкция. I ask you to learn English. Бұл барлық сөйлемге ситуацияларға келе беретін. Иә, енді барлық ситуацияға тура осы формулаға сала береміз. Мысалы, мен сіздің кейін хабарласуыңызды сұраймын. Енді мен сұраймын. I ask. I ask.
сіздің? You. I ask you. To call me. Отлично. I ask you to call me back. Бес саған. Мен қазіргідей сөздік ағылшынша қормашылды ғой қазір десе. Көрдіңіз бе? Негізі практика жасау барысында біз брейншторм жасаймыз, миымыз ойлана бастайды, білетін сөздеріміз сыртқа шығады. Менің бар ғой, миым қасарысып жатыр ғой. Не деп? Қасарысып жатыр. Білсе де айтпа деп тұр ғой. Мен анау Jack Was-да қалып кеттім бағана деші. Енді, иә, мен мына жерде бірінші конструкцияны қарап алдым, түсіндіріп алдым, иә. Енді мен сұрақ қоямын осы үш сөйлемге. Okay, so who was Jack? Was he a businessman? Who was Jack? Was he a businessman? Ол бизнесмен болды ма? Was he a businessman? No. He is very poor. He was a simpleton. He was a simpleton. Ол өте қарапайым ал. Енді біз әр сөйлемге сұрақ қойып, оны автоматтандырамыз, қайталай береміз. Мысалы, was Jack an actor? Was Jack an actor? Ол актер болды ма? No. No. He was a simpleton. He was a simpleton. Бір ғана сөйлемді біз айта береміз сұраққа. Мысалы, was Jack a singer? Was Jack a singer? No. He was a simpleton. Yeah. Was a Jack was rich? No. No. He is very poor. He was very poor. Yeah. Вот он сын. Did he live with his sister? Did he live with his sister? No. No. He lived with his mother. Mother. Yes. Did he live with his friend? No. No. He lived with his mother. Бір сөйлемді біз екі сұраққа жауап беру арқылы автоматтандырамыз. Did he live with his, мысалы, girlfriend? Did he live with his girlfriend? No. He lived with his mother. Біз негізі мынадай бір теориялық сұрақ. Мәселен, енді біздің қазір көріп отырған көрерменнің ағылшын тілін мүлдем білмеуі мүмкіндері бар ғой. Дәл осы құрылыммен негізі сөйлемдерді қазақша құрып, ең болмаса онлайн аудармашы арқылы құрып алып, дәл осы сіздің жаңағы субъект, verb деген еді? Етістік. Етістік. Объект. Объект және? Іс-әрекет. Іс-әрекет. Дәл солай сөздердің сіздің ұсынған конструкцияңызды құрып алып, қазақшалай да отырып, әр сөзі ағылшынша мағынасын қарай отырып, өздеріңіз байланыстыра отырып, осы конструкцияңызды жұмыс. А бірден ағылшынша. Мен не үшін сіздерге қайта-қайта ағылшынша сұрақ қойып отырмын? Себебі біздің басымыз, миымыз аудармасын іздеп отырады. Иә. Сол үшін де біз сөйлей алмай жатамыз. Міне, уақыты келген кезде, міне, алдымызда англичанин тұр, соған ағылшынша сөйлейік десек, бізде аузымыздан сөйлем шықпай қалады. Себебі біз аударып үйреніп қалдық. Аудармасын айт десе айтып бере алады адамдар. Иә. Сол үшін ағылшын тілін үйренген кезде тек қана ағылшынша тыңдап, ағылшын сұрақтарына ағылшынша жауап беру керек. Ал бұл мини-сторидің ерекшелігі, сізде жауаптың бәрі дайын тұр алдыңызда. Бәрі дайын тұр. Сізге сол сөйлемге сұрақ қойыла береді. Бұл мини-стори, ол деңгейге қарай. Мысалы, мынау базовый деңгейдегі студенттерге. Бұдан күрделісі бар. Мысалы, ол күрделі жаңағы intermediate, upper intermediate деңгейдегілер. Начинающий студенттерге бұдан да жеңіл қарапайым сөйлемдермен құралған историялар болады. Мен сіздерге жалпы базовый деңгейдегі бір әңгіменің алғашқы үш сөйлемін ғана алып келіп отырмын. Бір әңгіменің алғашқы сөйлемі. Бірақ осы әңгімеден шыға береді түрлі сұрақтарға. Үш сөйлемнің ішінде түрлі сұрақтарға жауап бар. Иә, просто мына сөйлемге сұрақ қойыла береді ғой. Мысалы, жаңа сізден сұрадым ғой. Did he live with his brother? He doesn't know. He lived with his mother. Тағы сұраймын. Did he live with his sister? No, he lived with his mother. Says he lived with his mother деген сөйлемді қайталай бересіз сұраққа жауап беру арқылы.